Қазақстанда өткен тәулікте 1544 адамның коронавирус індетімен ауырғаны белгілі болды. Оның ішінде 760 адам клиникалық белгілері жоқ тасымалдаушы ретінде тіркелді. Шымкент қаласы бойынша COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны бүгінде 4784-ке жетсе, жазылып шыққандар саны 3006 адамды құрайды. Ал індеттен қайтыс болғандар саны 31-ге жеткен. Түркістан облысы бойынша вирус жұқтырғандар саны 2698-ге жеткен. 2142 науқас дертінен айығып шыққан. Өкінішке орай, ғасыр індеті 38 адамның өмірін қиды. Жалпы, Қазақстан бойынша 86192 адам вирус жұқтырған. Оның 56638-і дертті жеңіп шықты. Коронавирустан 793 адам қайтыс болды. Елдегі ахуал біршама тұрақтанғанымен, қауіптің беті сейілген жоқ. Сондықтан барынша сақтанып жүргендеріңіз абзал.